армысыз ағайын мұхтар әуезовтің қорғансыздың күн атты әңгімесін күллі оқырман біледі жақында сол атау қайта жаңғырғандай болды біздің үлкен тарихшы ғалымымыз мәмбет қойгелдиев қорғансыздың күнін кешкендер атты кітап шығарды бұл кітапта абай шәкәрімнен бастап мұхтар әуезов сәбит мұқанов сәкен Сейфулин, бейімбет малин тағы басқа біздің үлкен қаламгерлеріміз үлкен жазушыларымыз өздерін сын сағатта қалай ұстады ұлт мүддесі үшін қалай күресті өз бастарын қалай қорғады біріне бірі қалай сүеу болды міне мына кітап ә, сол тақырыпқа арналған әрі тарихшы үшін біз үшін оқырман үшін де күтпеген тақырыптар деуге болады мен өзім бұл кітапты оқыған кезде үлкен драманы қайта көріп шыққандай болдым бүгін осы кітаптың авторы тарихшы ғалым мәмбет қойгелдиев ортамызда сонымен бірге бізге көмекке үркерге әдебиеттанушы ғалым мүбәрак үмбетаев келіп отыр үркерге қош келдіңіздер мәмбет аға мына кітаптың өзім белгілеп алған ә, жерлерінен бастайын әңгімені бірінші Мұна ә, қазақтың әдебиетінің ғана емес жалпы руханиятының тарихында 1909 жыл бір керемет жыл болған екен ғой hmm. тіпті бір ә, даталы күн ретінде ә, кейбір дөңгелек жылдарын атап өтуге болады екен себебі мына жерде сіз жазасыз 1909 жылы абай құнанбайұлының өлеңдер жинағы санкт петербургте жарық көрді 1909 жылы ахмет байтұрсынұлының қырық мысалы санкт петербургте жарық көрді және осы жылы міржақып дулатұлының оян қазағы уфада кітап болып басылып шықты бір жылда біздің осы ғасыр бойы әсіресе тәуелсіздік алғаннан кейін аузымыздан тастамай айтып жүрген үш кітап осы бір жылда жарық көрген екен осы жөнінде не айтасыз атақты белгілі ауыр жүгі бар кітаптардың бір жылы шығуы әрине жайдан жай емес бұл қазақ халқының өте ауыр жағдайда тұрғандығының көрінісі бұл кез мынау ресей билігінің қазақстандағы терең дағдарысқа ұшырағандығының көрінісі мхм әсіресе біздің ұлттық өмірге байланысты мх О ал енді осы кезде мынау кәдімгі міржақып дулаттың оян қазақ деп айқай салуы ұран тастауы бұл белгілі манифесттік дәрежедегі шығарма ұран тастауы әрине бұл а, Мысалыға ақаңның анау қырық мысалы ал олардың алдында ә, абай құнанбаевтың шығармалар жинағы тұр бұлар бұлардың бәрін көтерген жүгі өте ауыр вот мынау бұл қоғамдық ойдағы құбылыс мх қоғамдық ойдағы бұл әдебиеттің ғана көрінісі емес бұл поэзияның көрінісі емес ол қоғамдық ойдың көрінісі мхм бұл қазақ қоғамында жасалған ескерту қазақ қоғамына мынау қазақ ойшылдарының жан айқайы деп айтуға болады мхм вот басқаша айтқан уақытта өлім не өмір негізгі сауал осы дейді ғой шекспир гамлетті сол гамлеттегі сұраудың қазақ қоғамының алдына қойылу деп айтуға болар еді үш кітап жазылды қазақтың мына бас көтерерлері осы үш кітапты бір жылда шығарды тарихшы адам ретінде сіз өзгеше көз қараспен келіпсіз әрине кейбір нәрселерде бір бірімізбен пікіріміз сай келеді бірақ сіз кішкене анығырақ нақтырақ таңбалап ә, айтқан екенсіз бір ауыз сөйлеммен айтасыз абай қазақ тарихындағы алғашқа ұлтақына дейсіз Үху. және соны дәлелдейсіз олай болатын себебі ол рулық немесе жүздік мүддеден алыс кетті дейсіз солай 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 осы жерде бір айтуға тұра келеді біздің ата бабаларымыз ерте орта ғасырда орта ғасырда мемлекет құра білді біздің түркілер қауымынан оның ішінде қазақтан мықты мемлекет қайраткерлері шықты ал мынау қарасаңыз біз отарлық күйге ұшырағаннан кейін тәуелдік ұшырағаннан ә, кейін қазақ қоғамынан шыққан мемлекет қайраткерлер жоқ өйткені империя патшалық заманда да империя советтік заманда да мемлекеттік қайраткерлердің шығуына жол бермеді қырқып кесіп отап отырды өйткені саяси қайраткерлер шықса ол қоғам сөзсіз өзінің тәуелсіздігін талап етеді ал енді осыған байланысты осы осы кемшілік мемлекеттік қайраткерлер бізді қоғамда жоқ оның орнын немен толтырды оның орнын толтырған мына біздің ойшыл ақын жырау жазушыларымыз абайдың барлық өлеңдерін жинағанда қалың бір том кітап болады соның көлемінде бірақ әр өлеңінің орны бөлеки yeah. ә, дегенмен де сіз осы жазасыз абай құнанбайұлының жаңа қайраткер дегеннен шығады ғой саналы ғұмырының 18 жылы ел басқаруға кетті дейсіз соай солай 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 он екі жыл болыс болды 6 жыл би болған ол кісі билігі қазақ қоғамына келіп орнығып билеп төстеп қазақ қоғамының кәдімгі ұршықтай ерген кезеңі сол кезде абай бұл қандай билік орнаған бұл биліктің алдында тұрған қандай вот мақсат мұраты бар оны жақсы түсінді ал қазақ қоған ба, сол биліктің кәдімгі шеңгеліне түскен оның қал жағдайы қандай оны да жақсы білді абай екеуін де жақсы білді сонда абай бір нәрсені түсінді әй сен қайтып ел боласың ба өз қолыңнан өз ырқың кеткеннен соң дейді ресей империясының ең жанға батқан кезеңі осы он тоғызыншы ғасыр соны абай құнанбайұлы өз көзімен көрген сезінген жаңа айтқан болыстық үлкен жауап жұмыстар болды ал yeah. енді мәке мына кітабыңыздың аты қорғансыздың күнін кешкендер деп аталадыи yeah. әдебиеттану м mm -hmm. әдебиеттану Қа... Бақ, сіз тарихшы ретінде әдебиеттану туралы кітап жазып ал енді әдебиеттану болғанда сіз басында айтасыз менің міндетім көркем шығармашылықтың ұңғыл шұңғылы емес иә yeah. қазақтың көркем сөз өнерін жасаған жиырмасыншы ғасырдың басындағы адамдар сонда сіздің осы кітабыңыз ә, әдегенде дегенде ә, ахмет байтұрсынов сол кісіне баяндаудан бастайсыз сосын мағжан жұмабаев ә, міржақып дулатов жүсіпбек мыов жүсіпбек аймауытов сөйтіп барып бері жақындай бересіз міне осы жаңағы абайды сөз өтіп отырғанымыз өте жақсы айтқан сөз кітабыңызда Есім есмағамбет смайыловтың сөзін келтіресіз кіріспесінде мына қазақтың басынан кешкен ә, тарихында қазақтарда қазақтың көркем сөзінде көркем әдебиетінде мынау фольклордан бастап жыраулық поэзиядан бері қарай ерлік кезеңі бұл патшалық империяға исатай тайманұлы бастаған махамбеттердің жанқожа досан батырлардың қарсылығы ерлік кезеңі көркем әдебиеттегі ерлік кезеңі енді екінші кезең зар заман кезең абай құнанбайұлы осы зар заман кезеңін көрген адам көрген зар заман деген мына шортанбай қанайұлының өлеңінің аты мұхтар әуезов айтады иә шортанбай ақынның өлеңі бір өлеңінің аты зар заман дулат шортанбайлардан бастап абайға келіп тіреледі дейді абайға келіп тіреледі сонда абайда да абай екі заманның ана абайдың 네. өлеңі бар мен ескінің арты едім сен жаңаның бас едің дейді әбішке айтады қандай ғажап нәрсе yeah. абай заман мен жаңа ұлтшылдық әдебиеттің арасында көпір сияқты абайдың уақытынан сіз әлихан бөкейханов пен ахмет байтұрсынұлына өтесіз әрине әлихан бөкейханов саясаткер ахмет ә, байтұрсынұлы ыыы ә, қаламгер де саясатшы да ұлтқа yeah, жанашыр ғой ұлттың жанашыры сонда абайдың ұрпақтары ә, әрі мына шәкәрім мен кәкітай ә, 1909 жылы сол кітап шығып жатқан кезде сол бағана үш кітап шыққан жылы қазақтың басындағы күрделі жағдай болып тұрған кезде ә, әлихан бөкейхановқа хат жазады екен мына ә, қарауылдан айырлық қалайын деп жатырмыз Мұна переселендер келіп жатыр бізге ә, 15 бестен жер алыңдар деп жатыр hmm. соған қандай кеңес бересіз дегенде әлихан ә, бөкейхан жоқ алмаңдар ел қарап отыр hmm. ел де сол 15-тен жер алып өздерінің жайлымдарынан, ата қоныстарынан айырылып қалуы мүмкін дейді осы 15-тен дегенді түсінбедім не ма? ол өнде, ол енді ол он бестен деген он бес десятня деген сөз <соң> ол мына патшалық ыыы мұна... адам отбасына ма адам басына ма ол отбасындағы еркек кіндікке осы әлекең абайдың ұрпақтарына ақыл кеңес беріп отырған адам ахмет байтұрсынұлына үнемі көмектесіп жүреді ахмет байтұрсынұлы ыыы ә, түрмеге түскен кезде ыыы ә, былай деп мақала ұйымдастырған екен ә, сіз жазасыз современное слово газетінде киргизский народный поэт в тюрьме деп мақала шығартқан екен да. олар тек отарлаушы ғана емес олардың арасында да Оу. осылармен тіл табысып отырғандар болып тұр ғой дұрыс айтасыз осы әлекеңнің досы болған скалозубов деген Үхи. сібірлік агроном өзі өте кәмеңгер кісі сол мемлекет думаның депутаты болған скалозубов бұл, бұл әлекеңнің досы бөкехановтың досы Үхи. сонда әлекең айтады сіз мемлекет думаның мүшесісіз біздің осындай үлкен қайраткер тұлғамыз түрмеде жатыр көмектесіңіз оның ешқандай жазығы жоқ оның бар Үхи. бірақ жазығы бар ұлтына еліне араша түскен дейді сонда скала зубов бүкіл петербордағы министрліктердің есігін қағып бәрін аралап шықты дейді ахаңды босатып босату керек деп соның арқасында ахаң түрмеден шығады өдіңіз ба қорғансыздың күнін кешкендер деен ахмет байтұрсынов абақтыға жабылды абақта жатыр мына кітабыңызда сол қазақ көркем сөзін жасаушылардың патшалық империяның кезіндегі сосын кеңес өкіметінің кезінде көрген қиянаты қорлығы дұрыс құай солай құқайы мынау ұлт азаттық күрес ә, жолындағы мына ұлттық мемлек қазақ ұлтының атымен аталатын мемлекетті құру деген ойлары сол үшін көрген азабы қорлығы осы сіздің кітабыңызда архив құжаттарының негізінде жақсы дәлелденіпті ал енді архивтің шеті енді енді ашылып жатыр ғой өзіңіз айтасыз отыз жыл өмірімді осыған арнадым деп иә yeah. иә yeah. партия yeah. yeah. тарихында та істедіңіз омбы орынбор бәрін арладыңыз сіздің кітабыңыздың mm -hmm. бір бағалылығы осы мына жиырмасыншы ғасыр басындағы ақын жазушыларымыздың өмірінен шығармашылығына дәріс оқитын мұғалімдерге таптырмайтын материал беріп тұр mm -hmm. мәселен біз енді ахмет байтұрсынұлы мағжан дегендерде олардың мынау сіздің кітабыңыздағыдай империядан көрген қорлығы патшалық империядан сосын совет үкіметінің империясынан көрген қорлығы осы кітапта сіз және yeah. yani, бір жақсы жері байлам жасап отырады екенсіз айтып айтып келіп дәлелдерді келтіріп байлам жасап қорытып отырады екенсіз yeah. оқушыға бір yeah. ә, оқырманға бір бағалылығ yeah. осы иә иә бұны бұл кітапты орта мектептің мұғалімдері және yani, жоғарғы мектептің мұғалімдері пайдалануға әбден жарайтын кітап әлихан бөкейхановты оны енді ә, думада депутат болды дейміз тағы бір ұйымдарға мүше болды дейміз әйтеуір кең танымал болғанын білеміз ғой ресейде де мойындалған толғай екенін hmm. ал бағанағы ахмет Байтурсын ұлында солай мойындаған туралы көп деректерді айта қоймаймыз а мына жерде сіз келтірген екенсіз известия киргизского края газетінде ахмет байтұрсынов жолдасты бүкіл дала біледі әрбір қазақ өз халқының көсемінің ірі қоғам қайраткерінің және әдебиетшісінің атын естіген біледі деп жазған екенсіз мынау ә, әлихан бөкейханов пен ахмет байтұрсынұлы екеуі бір бірін үнемі қолдап отырған осы жерде біз енді сол ірі ә, тұлғалардан келіп ә, осы мұқтар әуезовке өтсек ол бірінші осы кітаптан оқыдым мен Ә, бұрында бұрын да құлағымыз шалған шығар ұмытып кеткен шығармыз бірақ сіз енді архивтен алып отырсыз ғой өзінің сөзі ә, мына қазақтың әдебиетінің мәдениетінің ендігі көш басшысы жетекшісі ахмет байтұрсынұлы деп танимыз дейді өзіміздің көсеміміз ахмет байтұрсынұлы дейді сөйтіп мұхтар өз ахмет байтұрсынұлына жол беріп отыр сөйте отырып сәбит мұхановқа хат жазады тарихта кім қалады мен қалам ба сен қаласың ба менің кітабым қалама, ма сенің кітабың қала ма оны өмір көрсетеді дейді мынау бір қайшылықты кезге келген сияқты осы пікір көп нәрсені ашып отырған сияқты смағұл Өс... Want... Ө... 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 сәдуақасов айтады Құр. әдебиетті дейді біздің жаңа әдебиеттің көш бастаушысы Ө... бұл Ө... мағжан бұл жүсіпбек аймауытов мұхтар әуезов болу керек еді дейді жаңа әдебиеттің бет пердесін бет бағытын анықтаушы осы үшеуі дейді жоқ қандай бағытта жүру керек дегенде мағжан жұмабаевтың алқа табалдырық ғы. сіз манифест деп атайды екенсіз бағдарлама ғой бағдарлама осы жиырмасыншы ғасыр басындағы қазақтың ақындары жазушылары мынау ұлт азаттық жолында тұрған бостандық жолында тұрған жазуар шығармашылығының беталысы қандай болу керек дегенде соны негіздеп берген мағжан жұмабаев екен ғой мағжан жұмабаевқа жүктепті ғой сол мағжан жұмабаев алқа табалдырықты жазып шыққан ал енді мынау отаршылдар патша мынау кеңес үкіметі жікке тапқа бөлуді көздеген Мына ұлт азаттық жолында тұрған ұлтты өз ішінде екі жарып сонда алқа табалдырықты қоштайтындар ахмет байтұрсынов мағжан жұмабаев жүсіпбек аймауытов осы кісілер дағы пролатриат жазушыларның ассоциаясы деген сөйтіп жарылыс болды деп айтыпсыз жарылыс болды екі жарылыс mm -hmm. болды солай бд сөйтіп бір ұлттың тұтастығын империя өзінің пайдасына пайдалану үшін осы сөз өнерін көркем сөз өнерінің адамдарының арасына жарылыс туғызды жарылыс от тастаған бағанағы Ә, Мақжанның мағжанның ә, алқа ә, бағдарламасы бойынша ілияс жансүгіровтің күйші дастаны жазылды құлагер дастаны жазылды дегенді мен осы жерден оқыдым енді сіз архивке сүйеніп айтып отырсыз ғой және ішіндегі дәйектермен деректерді салыстырып ә, айтып отырсыз шынымен де әдебиет мүлдем басқа бағытта дамығандай екен мағжан жұмабаевқа сұрақ ғой сіздің алқа табалдырық платформаңыз арнасында кімдер жұмыс істеді дейді Құх. сонда мағжан айтады жасырмай айтады бұл платформа арасында жұмыс істеген кісілер ілияс жансүгіров дейді мұхтар әуезов дейді жүсіпбек аймауытов дейді білдіңіз ба и тура yeah. жаңағ смағұл айтқан ойды айтады иә yeah. ана осы алқа табалдырықтың жетегімен ә, осың аясында шығарма жазған ілияс жансүгіровтың күй күйші дедіңіз yeah. мұхтар әуезовтің қорғансыздың күні иә анау ақ білек иә міне осыларда өзінің совет үкіметі ойын ашық айттырмас үшін ашық айттырмай отыр ғой империя ғой сіз дұрыс айтасыз мына патшалық империяның жолын совет үкіметі жалғастырды сондықтан еркіндік ой айтуға еркіндік жоқ болғандықтан бұлар астарлап астарлап меңзеп айтты енді мынау қорғанысды күні деп отырғаным соған байланысты ғой бідіңізб қорғансыздық күні бұл қорғансыздық күні деген терминді сөзді әуезов қана емес мыржақып дулат та көп пайдаланады жүсіпбек аймоуовта пайдаланған осы қорғансыздық күні білдіңіз ба қорғансыздық күнін кешіп отырқан қазақ халық ал сол қазақтың мүддесі үшін күрескен қазақтың мүддесін қорғаймын деп қорғансыздық күнін қазақ жазушылары да кешті қорғансыз болып отырған қазақ халқы ана құлагерді құлатқан батыраш қотыраш бұл империя ана құлап жатқан құлагер қазақ халқы сол еркіндікті жоқтап жылап отырған ақан сері осындай идеяға жетелейсіз ахмет байтұрсынұлы былай деп айтқан екен Ол үшін қызмет қылған қиналған адамдарға жұртшыл ұлтшыл деген таңба басатын болды деп айтыпты м ахаң айтқан ахаң айтқан екен аймауытов бір мың тоғыз жүз атылды неге атылды жүсіпбек ол ғой ол да әскери адам емес қолына қару алып совет үкіметіне қарсы шыққан иә ол қызметтегі шенеунік емес вот мынау совет үкіметіне қарсы оппозициялық күш ұйымдастырған ол жазушы ғой ол қолында қалам бар оның қаруы күші қаламында неге бұл атылды деп ойладым мен иә yeah. сонда менің байқағаным мынау бұл ана орыс тілінде сөз бар устрашение устрашение mm -hmm. қорқыту мынау шығармашылық топтың жүрегін алу үрейін алу қорқыту дұрыс айтасыз содан кейін артынан сол әуезовті отызыншы жылы түрмеге алып отыз бірінші жылы түрмеге отырғызды ғой тағы неге абақты отырғызды ғой әуезовтен шығар алдында қолға алды мен алаштық идеологиядан бас тардым деген хат жазды деді білдіңіз ба сонда қаа мағжан сондай сондай сөзді мағжанға да жаздырды мен жаңылдым жаздым алаш жолында енді алаш жолынан бас деп көрдіңіз ба бұл бұл деген сөз бұл ұлттың руханиятына жасаған қиянат табалдырық мәскеудің көркем әдебиет институтында теориялық дайындықтан өткен империя астанасындағы түрлі әдеби ағымдардан жақсы хабардар бұған қосымша әрісі еуропа берісі орыс әдебиеті мен қазақ көркем ой арасындағы айырмашылықты терең меңгерген мағжанның жасаған платформасы дейді бүкіл европада сол бегілі б мода сияқты болған Мына мысалға түрлі ағымдағы жазушылар ақындар шығармашылық иелері манифест жариялаған мынау мағжанның да жазғаны осы ғой иә yeah. сосын мағжан осы табалдырық алқаны жазғасын, қолмен көшірген ғой кө, қазіргідей құрал жоқ yeah, yeah. қолмен көшіріп студенттерге yeah. қолдан көшіртіп Tarakon. ахмет байтұрсыновқа салдырып жіберген әлихан бөкейхановқа әуезове әуезовке солардың бәрі оқып мағжанның осы бағдарламасын манифесін дұрыс деп тапқан мағжан жеке жазды дейді ғой бұл жеке өзі дейді, өзі дейді. Өзі". бірақ сонымен бірге дейді мына жерде айтады сәрсенбиннің сегізбаевтың және жансүгіровтің қатысуымен даярланған дейді сондай ақ бөкейханов пен байтұрсынов қолдаған алқа бағдарламасы дейді кәдімгідей бұл бағдарламаны ә, жасап қана қоймай елге таратып өздері бір бірімен пікір алысып толықтырып осы бағытта жұмыс істеген болып тұр ғой Маржан бастаған мынау ә, ә, әдебиетшілер буыны ә, әдебиетшілер ә, қауымын тастап оның орнына басқаларға жол берді ғой ға. басқаларға жол ашты ғой ол жолды сәбит мұқанов бастады ғой сәбит мұқанов бастады демекші мен өз басым мына көрерменнің алдында кәсіби әдебиетші ретінде айтайын мен сәбит мұқановты жазушы ретінде жоғары бағалаймын оның тілі халықтың тілі тілі керемет сосын кейін мынау оқиға құруы мына аңыздық желілермен халықтың арасындағы өмірді тарихты шежірені айтуы бәрі керемет а бірақ тағдырдың сынында ә, кішкене сыр беріп алған ағаларымыздың біреуі болып тұр ғой мына жерде мағжан мен екеуі көп қаталысқан ғой иә yeah. мағжан мен сәбит мұқанов екеуі екеуінің бір бірін іздеген кездері бірге тұрған кездері де бәрі болған тарихта өмірде ал енді сондай қаталыс тұрған кездегі біз айтпай ақ өзінің хатына сөз берейік қазақтың жазба әдебиетінің әзірге шығармашылығы арқылы бүтін бір дәуір жасаған үш ірі ақындары мен жазушылары бар дейді мойындап отыр бірақ сөйте сәйтмұхан бірақ сүйте отырып бүйтеді олар дейді бағанағы дәуірді жасаған ақын жазушы жаса, олар дейді абай феодалдық әдебиеттің шыңы дейді ұлттың ақыны демейді феодалдық әдебиеттің шыңы дейді ііы ә, сіз дейді мағжанға буржуазиялық әдебиеттің шыңысыз дейді сәкен советтік әдебиеттің шыңы дейді бір қарасаңыз шындықты дөп басып айтып отыр ал бір қарасаңыз бұра тартып отыр мына кеңестік совет өкіметінің идеологиясына методологиясына сәйкес пікір айтып отыр ғой иә мына совет өкіметінің методологиясы идеологиясы сонда ана сәбит мұқанов мағжанда сен ана жолдан қайт дейді жек көрмейді иә мен сені жақсы көремін дейді сен ана жолдан қайт біздің советтік жолға түс деп айтады енді оған сәбит мұхановты бір кінәлауға да болмайтын шығар заман ғой әркім әртүрлі араңға түсті сәбит мұқанов сол сөзді әуезовқе де айтады ғой сен біздің жолға түстейді. мағжан Жұмабай 37 жетінші жылы сәуір айында алматыға келеді күн көру керек иә сәкен сейфуллинге барады сонда айтады көмектескісі келіп отыр дейді сәкен мені жақсы көріп отыр дейді бірақ түрінен ісінен сөзінен белгісіз бір шарасыздықты иәаңғадиә yeah, белгісіз yeah. бір шарасыздықты көрдімиә міне yeah, so yeah. осы сөзге қарасаңыз да осылардың барлығын енді ға, қайсы мынау ана жақ болды мынау мына жақ болды деп бір бірінен кінәлатқанда кейде бір yeah. ауыр тиетін сияқты yeah. ауыр yeah. бірақ тарихи шындық осы сол мағжан күн көру үшін не жұмыс істемеді сол бір жыл иә жұмыстар істеді ә, бүкіл ә, пікірімнен қайттым бағдарламамнан қайттым ә, көзқарастарымнан қайттым деп уәдесін де берді хатын ә, жазды бірақ шыбын жанын аман алып қала алмады мағжанның ә... атылған ә, туралы справка бар анау осы күні сотшеш шешімі қабылданды мынау күні атылды атылған туралы деп справка бар жазылған hmm. мынау сағатта мына жерде атылды деген справка бар вот hmm. ал енді бұл ә, мағжан ұлы ақын ұлы тұлға ұлы тұлғалар туралы мен ойлаймын вот әртүрлі аңыздар болады енді айтылады анау көзқарасы идеясы мына өзін дүниеге әкелген ұлттың халықтың қамын жегендігі мына шығармасы келешекте де жаза беретін шығармасы иә мынау совет үкіметіне жақпаған түркшілдікті түрк халықтарының түрк бірлігін көтерген бірінші осы мағжан жұмабаев солай ба солай ғой мүбәрек аға енді ә? мағжаннан мұхтар әуезовке өтейік мм мұхтар әуезов те қызмет істеген ыыы ә, қазіргі кезде ел неше түрлі қаңқу сөз айтады мұхтар әуезовтің қалай аман қалғанына бәрі қалады. мұхтар әуезов кейде өзінің бір ұстанымдарынан қайтқан кездері болды дейді ол енді бәрі өзінің ұстаным ұстанымынан хат жазды мағжан да хат жазды иә жоқ бәрі хат жазды бұл жүзеге ондай емес мен әуезовке байланысты мынау кезіндегі құпия құжаттардың біразын қарадым осы іздедім мен осы кісі ұстанымнан қайтты ма деген ұстанымнан қайтқан жоқ мұхаң бұл мұхаңның бір ғажап нәрсесі өзінің идеялық ұстанымынан қайтпаған қайтпаған ал соңғы қаты ана біз соңғы хатын Ө, бес кітаптан тұратын алаш қозғалысы дейтін құжаттар жинағына мен апарып қостырдым қостым бірақ ол қаттың екі варианты бар мұхтар әуезов жазған варианты бар қолмен жазған мынау президент архивінде сақтаулы Соның кейін газеттік варианты бар қазправда мен ә, социалды қазақстанға шыққан ал газеттік варианты мен мұхтар әуезовтің өзінің қолымен жазған варианты екеуі екі түрлі сол кездегі нквд ның офицерін жазған заключениесі бар ол сонда бұлай, дейді әуезов хитер дейді қу дейді ол қазір дейді ашық жазбайды ойын дейді ашық кеңестерде ашық сөйлеп ойын айтпайды дейді ол дейді шәкірттеріне тақырып береді иә иә арқылы айтып жүр ойды дейді білдіңіз ба сондықтан жағы, анау абай мектебі деген Ғы. мәселенің қойылуы соған байланысты әуезов сонда кімдерге қандай кімдер тәрбиелеп жүр қандай ә. шәкірттеріне тақырып берді деген ғы. мен екі ақ кісіні айтайын бекмұханов бекмаханов тергеу материалдарын айтады мына тақырыпты қайдан алдың кім берді саған кенесары тақырыбын дейді бекмаханов айтады вот ол бұл тақырыпты келуіме маған себепші болған екі адам дейді бұл әуезов пен мұханов дейді сайд мұханов дейді, білдіңіз mm -hmm. ба екеуінің ықпалы болды дейді әуезов айтты маған дейді сен жас жігітсің болашағың бар осы тақырыпты айналыс деп айтты дейді маған дейді кенесары қозғалыс тақырыбын есмағамбет смайыловқа да ақыл кеңес ал енді соны анау қай мұхаммедхановқа да тақырып берген иә абай мектебін осы әуезов сондықтан жаңағы анау кімнің нквның берген заключениесінің қисыны бар әлжаппар әбішовтің естелігі бар иә yeah. естелігінде да айтады анау мүсірепов пен әуезовтің екеуі айтысқан горкомның бір, бір пленумында осы ұлтшылдық мәселесі қаралады сонда ә, осы ұмытпасам ыы ә, мүсірепв баяндама yeah. сонда шығармашылықтағы ұлтшылдар туралы алаш туралы айтады yeah содан кейін дейді ертеңіне артынша жазушылар, жазушылар одағында әуезовпен мүсірепов кездесіп қалған уақытта әуезов амандаспайды сәлемін алмайды мүсіреп содан кейін бір күні мүсірепо а әлжаппар әбішев айтады маған мүсірепов телефон соқты дейді анау мұхаң маған ә, сәлемді алмайды осындай арамыз нашар вот мені табыстыр деп айтты дейді бардым дейді содан кейін айттым бұхановқа айтып едім келіңдер деп айтты дейді үйіне үйіне бардық іңірге шейін екеуі осы демалмай айтысқа түсу дейді демалмады дейді ол төрт бес сағатқа созылған айтысты дейді ашып кетті екеуі дейді содан бітсе алмады дейді содан кейін бір уақытта кім айтты дейді мүсіреп айтты әй Ай, жүр енді қайтайық әлжаппар деп далаға шықтық дейді далаға шыққанда маған айтты дейді әлжапар айтты дейді а мүсірепо айтты дейді ей ә, мынау қарашалдың қайтатын түрі жоқ қой деп айтты дейді. мұхтар әуезовтің ұстанымынан қайтпағаны туралы мына кітапта мынандай дерек бар екен негізі сіз айтып отырған ғабит мүсірепов кеңес заманында ә, атқарушы билікте ә, заң саласында қызмет істеген сол сияқты 1921 жылы Мұқтар мұхтар әуезовте мынау семер гүгі, семей губерниялық революциялық комитетінің төрағасы болған қызметі, қызметінде болған оғанға дейін мына ұстанымынан қайтпады дегеннен шығады оғанға дейін смағұл сәдуақасов атқарған екен атқарған иә yeah. сонда смағұл садуақасов барған кезде мына бәрі бетімен кеткен екен өңкей еуропалықтар жиналып алыпты мына жерге деп солардың барлығын таратып орындарына жергілікті Ә, қазақтарда қазақтарды алған екен қойға? соған байланысты мәселе көтеріліп мұхтар әуезовтің жетекшіл басқаруымен мәжіліс болған екен жиналыс болған екен сол hmm. жиналысқа сондай мәселе қойылған екен смағұл сәдуақасовтың ұлтшылдық әрекеттері деген соған мұхтар әуезовтің ыыы ә, қорытындысы мына кітапта бар екен мына жиналыс сәдуақасов жолдастың мәлімдемесін сыңдай келіп семей губерниясындағы бағанағы ревкомдағы Ө... бетімен кетушілікті Ө... сондай отаршылдық бағытта болғанын Ө... барлығын Ө... біз өзіміз Ө... көзіміз жетті дәлелдеп айтты сондықтан да сұмағұл сәдуақасов жолдастікі дұрыс деп есептейміз деп қорытынды берген екен осы кітапта бір кісі есімағамбет смайылов туралы айтылады бұл бір ғажап мен бұл кісі бұғысы, бұл кісіге бір қатты осы осы есмағамбет yes, смайыловқа байланысты құжаттық материалдармен жақсы таныстым бұл кісі екі мәрте түрмеге түскен бір мың тоғыз жүз отыз үшінші жылы содан кейін бір мың жылы екі мәрте түскен ал енді сол екі мәрте түскенде вот ә, бұл байқағаным бұл кісі өзінің денсаулығына қарамастан сынбаған кісі рухын сындыра алмаған мынау советтік идеология түрме абақты сындыра алмаған рахмет сіздерге мынау жақсы кітап жақсы тақырып болғаннан кейін біз екпінімізді баса алмай отырмыз шын мәнінде бұл жерде абайдан мағжаннан мұхтар әуезовтен бастап бертіндегі ыыы ә, есмағамбет смайылов қажым жұмалиевтарға дейінгі бүкіл тарихи архивтік деректер құжаттар бар мазмұнды мағыналы ұғынықты түсінікті тілмен жазылған оқулық дәрежесіндегі кітап деуге болады кітап оқыңыздар ағайын